саламатсыңдар ма балалар? Бүгін қазақ тілінен 12-ші сабақты өтетін боламыз. Ең алдымен арнамызға жазылып, арнамызда шыққан жаңа сабақтар жіберіп алмас үшін қоңыраушаны басып қоямыз. Сонымен қатар ТЖБ, БЖБ жауаптарын біздің арнамыздан таба аласыңдар. Сонымен біз сабағымызды бастайық. 52-ші тапсырма. Мәтінді мәнерлеп оқы. Жақсы бала. Аян тәтесінің баласы екеуі саябаққа барды. Олар жолда Әлиямен кездесіп қалды. Әлия қасындағы кісінің қолынан ұстап алыпты. Ал қарт кісі таяғының ұшымен жерді сипалап келеді. Аян бірден, мына кісінің көзі көрмейді екен ғой деп ойлады. Атаң ба? Деп сұрады Аян қартты иегімен нұсқап. Иә, көрші тұрамыз, деп Әлия басын изеді. Осы кезде қария, бұл қай бала деп құлағын тосты. Аян сасып қалып, ассалаумағалейкум ата, деді дауыстап. Аман бол балам, көп жаса, деді қария. Шамасы Әлияны білесің ғой деймін. Иә ата, деді Әлия, біздің сыныпта оқиды. Жақсы бала. Жақсы бала деген сөз Аянның құлағына жағып кетті. Жаманбаевадан. Мәтіндегі негізгі ойды анықта. Мәтіндегі негізгі ой үлкен кісілерді сыйлау, құрметтеу, үлкендермен амандасу, жақсы баланың тәрбиесі. Мәтіннің неше бөліктен тұратынын айт. Балалар, мәтін 3 бөліктен тұрады екен. Мәтіннен мәндес сөздерді тап. Мәтіндегі мәндес сөздер қар, ата, қария. Бұл сөздердің барлығы бір мағынаны білдіреді екен. Келесі 53-ші тапсырма. Оқыған мәтіннің мазмұнына сәйкес келетін мақалды көшіріп жаз. Бірінші, әдепті бала, арлы бала. Екінші, ақылды қария, ағып жатқан дария. Үшінші, сәлем сөздің анасы. Балалар, бұл жердегі 3 мақал да мәтіннің мазмұнына сәйкес келеді екен. Себебі бұл жерде әдепті бала туралы да, ақылды қария туралы да, және сәлемдесіп жүру туралы да айтылған екен. Дыбыс саны мен әріп саны бірдей емес сөздері бар мақалды тауып көр. Балалар, бұл жердегі екінші мақалда дыбыс саны мен әріп саны бірдей емес сөздер бар екен, иә? Ол жердегі мақалдағы қария дария сөздерінде 5 әріп, 6 дыбыс бар екен. Себебі я әрпі 2 дыбыс береді, и а деп 2 дыбыс береді екен. Сөздегі и әрпінен соң а жазылмайды, я жазылады. Мысалы, мия, тахия, әлия. Келесі 54-ші тапсырма. Берілген тірек сөздерді пайдаланып, мәтін құрап жаз. Әдепті қыз, қария, сая, ұят, үлкен кісі сыйлайды. Сая өте әдепті қыз. Үйіндегі атасы көп жасаған үлкен кісі. Сая өзінің атасын қатты сыйлайды. Атасы саяға қарияларды сыйлап, ұят болатындығын айтып, үлкендермен амандасу керектігін, құрметтеп, әдептілік көрсету керек екендігін айтып отырады. Келесі 55-ші тапсырма. Саяның себетінде я әрпі кездесетін сөздер бар ма? Балалар, бізде себетте қандай заттарды көріп тұрсыңдар? Иә, бұл жерде саяның себетінде қияр, пияз бар екен. Қияр, пияз сөздерінде бізде я әрпі кездеседі екен. Келесі 56-шы тапсырма. Мәтінді түсініп оқы. Мәтіндегі кейіпкерлерді анықта. Алдиярдың атасынан сұрамайтын нәрсесі жоқ. Ата, осы ертегіде айтылатын желмая дегеніңіз немене? Не балам, желмая жүйріктің жүйрігі ғой. Мына біздің жалғыз өркешті нар түйені көрдің бе? Осының ұрғашысын қазақ мая деп те атайды. Осылардың ішінде желді ескен жүйріктерін желмая дейді. Оразбек Сәрсенбаев. Балалар, бұл жерде мәтіндегі кейіпкерлер ата және оның немересі
Ал дияр экене. Мәтіннен я әрпі бар сөздерді тап дейді. Балар, бұл жерде мәтінде үш я әрпі бар сөздер бар екен. Олар ал дияр, жел мая және мая сөздері екен. Балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Арнамызға жазылуды ұмытпаңдар. Ең алғашқы боп жауаптарды біздің арнамыздан табаласыңдар. Сау болыңдар.